Жамбыл облысында Жуалы ауданында құрылысы былтыр аяқталса да бос тұрған спорт залы бар. 111 миллион теңге жұмсалған ғимарат әлі күнге ешқандай мекеменің құзырына өтпеген. Салдарынан ауыл балалары мектептің тар залында жаттығуға мәжбүр. Аудандағы спорт нысандардың мәселесімен әріптесім Мерей Байет танысып келді. Жуал ауданындағы Кәрқорған ауылының балалары күрес, кикбоксинг, бокс сынды үйірмелермен мектептің спорт залында айналысады. Бірақ мектептің шағын залы 40 спортшыға тарлық етеді. Сондықтан ауылдықтар жаңа ғимарат сұраған. Жергілікті билік елді мекендегі ескі дүкенді жөндеуге ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қаржы бөлген. Бірақ біткен құрылыстың сапасы тұрғындар көңілінен шықпай отыр. Басында смета жасағанда дұрыс жасамаған деді ғой. Канализация жасалмаған, әшейін дуалдан шығарып тастап кеткен, анау кезде келді, комиссиялар тараздан көрді бәрі. Соны қабылдамай отыр ғой, ешқандай бұл жерде қарауыл да жоқ. Мына бір күн біреу қиратады, или тонап кетеді, бір бәле болады, бұйрық құдай біледі. Қарауыл жоқ. Ішінде жаңа баланс та жоқ, ауада тұр. Аудандық спорт бөлімінің басшысы құрылыстың созылуына ауа райы мұрсат бермеді дейді. Одан соң 3 ай бұрын бітіп тұрған нысанды облыстық спорт басқармасы теңгеріміне алу керек болған. Бірақ басқарма мамандары құжаттама жұмыстарын жүргізбеген. Енді спорт бөлімі нысанды өз балансына алуды жоспарлап отыр. Ал құрылыс кемшіліктерін мердігер компания кепілдік аясында қайта жөндеп береді. Бәрін бітті. Енді бұл жерде жаңа бір-екі жұмыстар қалды, бірақ ол мердігерлер мына күн жылынса қалған жағы мына сыртта тұрғанымызда қыстың күні бітті ғой, бұрчат нелер майда шүйделерін оны осы күн жылығаннан кейін бірін істеп береміз деп отыр. Ешқандай ол кісілердің біздің неміз жоқ. Енді осы уақытқа дейін жаңағы облыс спорттың басқарманың балансына береміз деп отыр, оған енді ол кісілер отказ бергеннен кейін енді аудан теңгеріміне алсақ па деп отырмыз. Жергілікті билік енді штат санын нақтылап бюджеттік өтінім бермек. Ұсыныс аудандық мәслихатта мақұлданса, ауыл балалары бір айдан соң жаңа ғимаратта шынығы алады. Айта кетерлігі, Жуалы ауданының орталығында сақалды құрылысқа айналған тағы бір спорт кешені бар. Нысанның құрылысы 2021 жылы басталған, бірақ жобаны ұтып алған компания құрылысты бастап, кейін жарты жолдан тастап кеткен. Мердігерді сотқа берген аудан әкімдігі ақыры жеңіске жетті. Сот шешімімен құрылыс компаниясы мемлекетке 64 миллион теңге қайтарады. Ал спорт кешенін басқа мердігер аяқтап, биыл пайдалануға беретін болды. Мерей Байет, Тимур Сейілхан, Елдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кейсет.